Мәжіліс төрағасы Швейцария Конфедерациясына ресми сапармен барды. Оның аясында Ерлан Қошанов Бернде Швейцария федералды жиналысы ұлттық кеңесінің төрағасы Эрик Нусбаумермен және Швейцария Конфедерациясының федералды кеңесшісі сыртқы істер министрі Иняцио Кассиспен кездесті. Мәжіліс спикері кездесуде Швейцария Қазақстанның Еуропадағы маңызды саяси және экономикалық серіктес екенін және Қазақстанның Швейцариямен құқықтық саладағы ынтымақтастықты дамытуға ниетті екенін атап өтті. Тараптар сондай-ақ комитеттер мен партиялық фракциялар арасындағы өзара ықпалдастықты одан әрі дамыту жолдарымен сауда-экономика, көлік-логистика, экология, білім беру мен ғылым салаларында серіктестікті қолдау мәселелеріне ерекше назар аударды.